Кезекті өрт тактикалы оқу жаттығы жиыны. Бұл жылы шара Қызылжар орман шаруашылығында орман 2023 атауымен өтті. Өрт сөндірушілер күннің күрт ысуынан, желдің ұйытқуынан тұтанып, күшейген тілсіз жаумен күресті. Оқу жаттығу шарасы болғанымен барлығы шынайы, кәдімгі өрт қойылды. Қою түтіннің арасында құтқарушылар жүгіріп жүр. Орман өртінің аумағы үлкен болғандықтан өрт сол маңайдағы тұрғын үйлерге тарайды. Өртті сөндіруге бір арнайы техника мен жеке құрамның 7 адамы жіберілді. Шараның соңында эвакуацияланған тұрғындарды Озерная орта мектебіне әкеліп, дәрігерлердің қатысуымен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қабылдау эвакуациялау орталығы бір уақытта 400 адамға дейін қабылдай алады. Оларды азық-түлік және тұратын жермен қамту жағдайы қарастырылған. Жалпы жыл басынан бері өңірімізде 26 орман өрті орын алған, ал оқу-жаттығу жиынның саны 22-ні құрайды. Ақжүніс Мұқатай, НТРК.